Армағайын, бұл мәдениет айнасы бағдарламасы. Бүгінгі хабарда. Алматыда бір шаңырақ астында атты мәдени іс-шара мен халықтық қолданбалы өнер көрмесі өтті. Таразда айтыскер ақындар мен жыршы термешілер орталығы ашылды. Орталық музейде қызғалдақтар уақытта деген атпен Орта Азия қолөнер шеберлерінің көрме жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Түркістан таланттары жобасы аясында саурандықтар өңір таланттарымен кездесті. Көктемнің алғашқы күндегі алғыс айту мерекесі – патриотизмнің, бірлік пен достықтың символы. Бұл күні еліміздегі этнос өкілдері қиын қыстау кезде құшақ жая қарсы алған кең пейіл қазақ халқына алғыс айтады. Биыл бұл мейрам 8-ші рет тойланды. Қазақстан Республикасының мемлекеттік орталық музейінде бір шаңырақ астында атты мәдени іс-шара және халықты қолданбалы өнер көрмесі өтті. Мемлекеттік орталық музей қорында әрқилы тарихи кезеңдерде елімізге қоныс аударған 16 түрлі этнос өкілінің жәдігерлері жинақталған. Оны жасақтауға сол кездегі музей басшылары зор еңбек сіңірді. Еліміздің тұтастығы мен бірлігін айшықтайтын іс-шарада халықтық қолданбалы өнер көрмесі де көпшілікті тәнті етті. Бүгінгі күні іс-шараның орталық музейде өткізілуі бұл заңдылық деп білеміз. Себебі орталық музейдің қызметкерлері сонау 40-шы жылдан бастап елдегі қиыншылықтарға қарамастан сол біздің елімізге қоныстанып келген өзге ұлт өкілдерінің рухани мәдени мұраларымен қатар заттай құндылықтарын да осы орталық музейдің қорына жинақтай білген. Оның ішінде мысалы ағылшындардың сол кезде депортацияланған адамдар туралы түсірілген фото құжаттарының барлығы да осы орталық музейдің қорында жинақталған. Республикалық достық үйінің қолдауымен өткен іс-шараға ватандаш Қырым татарларының мәдени орталығы, Қазақстан ұйғырларының Республикалық этномәдени орталығы, Қазақстан күрттерінің Барбанк қауымдастығы, Ренессанс Алматы мәдени этникалық қоғамы, Венс поляк мәдениетінің орталығы, Алматы облысының Вайнах шешен ингуш бірлестігі және Вошал ингуш этномәдени орталығының өкілдері қатысты. Біз бәріміз бір, тіліміз бір, діліміз бір, бәріміз бір қыз алысып, қыз беріп, сонда тамыр болып кеткен бәріміз. Тосқан болып кеткен, құда болып кеткен. Сошын халық әзір бізге, мен ұйғыр мен қазақ халқыны бөл алмаймын. Бәріміздің үйінде біріміздің келіні қазақ, біріміздің күйеу баласы қазақ. Сонда жақын болып кеткен екен, біз қазақ халқына, өзіміз осы қазақта тұрып жатқан екен, халқымыз қазақ халқы өте кең халық. Мәдениеті үлкен халық. Сонымен осы халықпен бірге жасап жатқанда қазақ халқына мыңдай-мыңдай рахмет деп айтамын. Қазақстанға өзге ұлт өкілдері 17-18 ғасырларда қоныс аудара бастаған. 20-ші ғасырдың басында Беларусь, Ресей және Украинадан 1 миллионнан астам адам қоныс аударды. Ал 1930 жылдары ұжымдастыру барысында 250 мың шаруа жер аударылып, тағы 1,2 миллионға тарта адам өнеркәсіп нысандарын тұрғызуға келген. Кейін барлығы Қазақстанда орнығып, қиын кезеңдерде қазақ халқымен бірге болды. Дәл осындай мерекенің болғанына, көп деген ұлт өкілі бір шаңырақ астында тұрып жатқанына ризамын. Қараңызшы, Қазақстанымыз қандай үлкен. Міне, біздің картамыз, ал мынау ұлы жібек жолы. Баршаңызды осы мерекемен құттықтаймын. Денсаулықтарыңыз зор болсын. Бар жақсылықты тілеймін. Сонымен қатар бізді шақырып, өнерімізді көрсетуге мүмкіндік берген орталық музейге алғыс айтамын. Таразда еліміздегі алғашқы айтыскер ақындар мен жыршы термешілер орталығы ашылды. Бұрын бұл Шерхан Мұртаза атындағы руханият және тарихтану орталығының жамбылтану бөлімі еді. Енді өңірдің өнерлі жастары шыңдалатын жаңа мекеме бар. Салтанатты іс-шара республикалық ақындар айтысына ұласты. Тараздың қақ төрінде әсем ғимаратта орналасқан орталықтың ашылуына өзге аймақтардан белгілі ақын жазушылар келді. Мәдени нысанның директоры болып айтулы ақын Ахметжан Өзбеков тағайындалды. Ал екі қабатты ғимаратта жаз айтыскерлер клубы, жыршы термешілер бөлмесі мен мәжіліс залы бар. Сонымен қатар алдағы уақытта дыбыс жазу студиясын ашу жоспарланып отыр. Бүгінге дейін Қазақстандағы басқа өңірлерге өнеге болатын алғашқы орталық. Біздің Қазақстанның басқа өңірлерінің ешқайсында бұндай орталық жоқ.
айт сақындар мен жыршы термешілердің өзінің меншіктеп айдарлап берген бұндай орталық жоқ. Сондықтан да мен алдағы уақытта біз жұмыс жүргізетін боламыз. Басқа өңірлерге де осы Жамбыл облысының игі бастамасын алға тартып, осының әр қарай жалғасын табуын басқа өңірлерде де ашылуын сұрайтын боламыз. Жамбыл менің жай атым, халық менің шын атым. Республикалық ақындар айтысы жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың туған күніне және облыстың 85 жылдығына орай өтті. Сөз бәйгесінде еліміздің түкпір-түкпірінен келген 16 ақын өзара бақ сынасты. Сөз шеберлерінің өнеріне 8 қазы төрелік етті. Биыл 8-ші рет ұйымдастырылып отырған бұл айтыста ақындар жеребеден шыққан белгілі бір тақырып бойынша сөз сайыстырды. Бірін-бірі бұрыннан білетін сыралғы ақындар сахнада қайта жолығып, бұрынғы қалжыңдарын жаңғыртып жатса, енді бірі қыз бен жігіттің жарасымды айтысын жасап, көптің көңілінен шықты. Негізі адам өз-өзіне көңіл толған кезде құрый бастайды ғой. Қалай айтып шықсақ та, бәрібір айтысымыздан мінездеп тұруға қай жерін дұрыс айтпадым, немесе не қосқа болады деп ойлар тұрады әлгі дейін. Қазір шыққан өзінде мына жеріне былай айтсам айтым керек еді ғой деген сияқты сондай бір өкініштер бар. Бірақ ол айтыстың табиғатында болып тұратын заттар деп ойлаймын. Сөз сайысында бас жүлдені жамбылдық ақын Қанат Мырзахан жеңіп алса, павлодарлық Аспанбек Шығатаевқа бірінші орын бұйырды. Екінші орынды Жамбыл облысынан қатысқан Дархан Әбдіманат иеленсе, үшінші орын жамбылдық ақын Алтынкүл Қасымбекова мен Абай облысының намысын қорғаған Әсем Ереже қызына берілді. Ал Мейірман Шәкенов, Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі Жамбыл облысы бойынша департаментінің арнайы жүлдесін иеленді. Айтысқа қатысқан барлық ақын алғыс хатпен және 200 мың теңге сыйақымен марапатталды. Наурыз айы жаңа өмірдің бастауы, табиғат жанданатын мезгіл. Шұғылалы көктем мерекесі 8-ші наурыздың символы қызғалдақ. Халықаралық әйелдер күні қарсаңында Алматыдағы мемлекеттік орталық музейде 3 күн қатарынан қызғалдақтар уақыты атты Орта Азия қолөнер шеберлерінің көрме жәрмеңкесі өтті. Көрме жәрмеңкеге Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан және Түркменстан елдерінен келген қолөнер шеберлері қатысты. Іс шараны тамашалауға келген халық 10 саусағынан өнер тамған шебердің қолынан шыққан бұйымдарды сатып алады. Атап айтқанда, бұл дизайнерлік киімдер. Моншақтан тізілген, теріден, киізден, күмістен, асыл тастардан жасалған әшеке бұйымдар. Бұған қоса көптеген кәдесыйлар да көрме төрінен орын алды. Менің оң жағымда түркменстандық әйгілі дизайнер Лейла Хаидваның дизайнерлік туындысы. Ол автор бізде ғана емес, бүкіл әлемге кеңінен танылған. Былтыр Миландағы сән көрсетіліміне қатысты. Ол тек табиғи жібек, барқыт сияқты өнімдермен жұмыс істейді. Бір туындысы ешқашан екіншісіне ұқсамайды. Ал мынау өзіміздің жерлесіміз, қазақстандық жас қолөнер шеберінің еңбегі. Бұл шиден тоқылған. Ата-бабаларымыз тұратын үйін осылай сүретпен безендірген. Музейдің қолдауымен өтетін мұндай көрме жәрмеңкенің 25 жылдық тарихы бар. Көрмеге қатысушылар бұл білім мен тәжірибе алмасу үшін таптырмас орын деп біледі. Бұл көрменің негізгі мақсаты тарихи мәдениет қарым-қатынасты ұлғайту. Бұл көрме жәрмеңкелерге біз Түркменстан, Қырғызстан, Өзбекстан елдерінің қолөнер шеберлерін шақырып отырамыз. Олар әрқашанда бізге келіп қатысып отырады осындай көрме жәрмеңкелерге. Көрме жәрмеңкелері қолөнер шеберлер музейдің залдарындағы тұрған көне ескі қазбалардан табылған бұйымдарды жаңартып халыққа өздерінің өнерлерін көрсетуде. Бұл көрме жәрмеңкелерге әр шебер өзінің қолымен, өзінің жүрегімен жасалған бұйымдарын, киізден жасалған, жібектен жасалған зергерлік бұйымдар, әшекей бұйымдарды, ағаштан, теріден, темірден жасалған әртүрлі қолөнер шеберлік бұйымдарын әкеліп көрсетуде. Жәрмеңке аясында керамикалық саз балшықтан зергерлік бұйымдар мен әртүрлі фигураларды мүсіндеу, табиғи балауыздан шамшырақ жасау бойынша шеберлік дәрістер өтті. Көрме жәрмеңке көктемде қызғалдақтар уақыты, жазда жібек жолы, күзде алтын алма және қыста шығыс базары деген атаумен бір жылда 4 рет өтеді. Түркістан таланттары жобасы бастау алғалы облыс орталығында, содан соң аудан, қалаларда қаламгерлердің кеші өткізіліп, оқырман қауымның ерекше ықыласына бөленіп жүр. Тәрбиелік маңызы бар жоба бұл жылы Сауран ауданында жалғасты.
Кеште осы ауданның тумасы ақын Сайлаухан Жоланов пен сонымен қатар жас ақын Мұқағали Кенжетайұлымен кездесу өтті. Жобаның шымылдығын ашқан аудан өнерпаздары кеш кейіпкерлерінің өлеңінен үзінді оқыды. Ақындардың өзі де өлең оқып, залдағы оқырманмен сырласты. Әдеби мәдени кеште ақындардың сөзіне жазылған әндер шырқалды. Айта кететін нәрсе, өңірдегі қаламгерлердің өнерін қалың оқырманға таныстыруды мақсат тұтқан жобаны Түркістан облыстық мәдениет және туризм басқармасының қолдауымен Қазақстан жазушылар одағының облыстық филиалы және Фараб Әмбебап ғылыми кітапханасы бірлесі ұйымдастырған. Құрметті көрермен, еліміз бен шаһарымыздың бүгінгі мәдени келбеті осындай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.